креативті индустрия компаниялар үшін салық салуды жеңілдетті. Олар салықтың үш түрін төлеуден босатылды. Арнайық салық режимде кәсіпкерлер ақпан айынан бастап жұмыс істей бастады. Олар корпоративті және жеке табыс салығын төлеуден сондай-ақ қосылған күн бойынша босатылады. Оның орнына елде жеке кәсіпкерлер үшін 2-4%-ға дейінгі бірыңғай салық, сондай-ақ ірі компаниялар үшін 8% енгізіледі. Бұл ретте олардың жылдық айналымы 2 миллиард теңгеден аспауға тиіс, ал штатта 200 адамнан аспауға тиіс. Сондай-ақ режимде кәсіпкерлер еңбекақы төлеу қорының шығыстарын шегерімге жатқызалады. Бұл жағдайда кәсіпкерлер тиімді болады және қызметкерлердің әлеуметтік және медициналық сақтандыру түріндегі құқықтары да сақталуы керек. Бөлшек салықтың арнайы режимі кино, теледидар бағдарламалар, дыбыс жазу, театр және мұражай өнерінің өндірісі мен кейінгі өндірісіне әсер етеді. Әзірге салық салу 40 қызмет үшін жеңілдетілген. Бұл тізім кеңейеді деп сендіреді мәдениет және ақпарат министрлігі. Сондай-ақ ведомство бұл шараны әзірлеу кезінде мамандар халықаралық тәжірибеге талдау жасағанын атап өтті. Беларусь президенті Александр Лукашенко Минск пен Душанбе арасындағы тауар айналымын арттыруға күш салуға шақырды. Республика басшысы Тәжікстан елшісі Бахтаров Сафарзодамен кездесу өткізді. Өзара сауда көлемі айтарлықтай төмендеді, деді Беларусь көшбасшысы. Сонымен бірге ол елдер арасындағы қатынастарды берік және достық деп атады. Перспективалы бағыттардың ішінде Александр Лукашенко ауыл шаруашылығын, өнеркәсіпті, атап айтқанда машина жасауды ерекше атап өтті. Ұсыныстардың бірі Тәжікстанның Тау-кен саласын Беларусь ауыр жүктерін жеткізу. Беларусь пен Тәжікстан арасында екі жақты ынтымақтастықтың жол картасы жұмыс істейді. Ол 2026 жылға дейін есептелген. Бішкекте мамандандырылған медициналық мекеме ашылды. Тұмау және жырвей кезеңде бұл аудандық емханалар мен ауруханаларды жеңілдетуге көмектеседі. Дәрігерлер пациенттерді жолдамасы және тіркеуге қарамастан қабылдайды. Күніне 100-ге жуық пациент жаңа медициналық мекемеге жүгінеді. Қолдауды 12 тар маман жүргізеді. Жаңа медициналық мекеме балалар ауруханаларын ең жоғары кезеңдерде түсіруі керек. Энергия мен тұрғын үй бағасының қымбаттауы желтоқсанда ақштағы инфляцияның өсуіне алып келді. Енді федералды резервтік жүйенің инфляциясы 2%-дық межеге жеткізуі екіталай. Еңбек департаментінің есебіне сәйкес тұтыну бағаларының индексі былтырдан бері 3,4%-ға өскен. Осылайша желтоқсан айындағы нақты мәліметтер экономистердің болжамынан сәл жоғары болып шықты. Қараша мен желтоқсан аралығындағы инфляцияға негізінен нарықтағы тұрғын үй бағасы әсер еткен. Еңбек департаментінің ресми мәліметінше баспана құны 0,5%-ға және жылдық мөлшерлеме 6%-ға өскен. Энергия мен азық-түлік бағасы да инфляцияға кері ықпал етті. Желтоқсан айындағы жұмыспен қамту есебі бойынша ақшта еңбекпен қамту көрсеткіші экономистердің болжамынан асып түсті. Дегенмен нарығы инфляцияның жеделдетуі мүмкін дейді сарапшылар. Жұмыс берушілер жұмыс іздеушілерді тарту кезінде шығындарды көбейіп, сол себепті өнімдердің бағасын қымбаттату арқылы тұтынушылардың қалтасына салмақ салады. АқШ федералдық резервтік жүйесі ақша несие саясаты шешімдер тұтыну бағасының өсуіне әкеліп отыр. Осы айдың соңында өтетін келесі кездесуде пайыздық мөлшерлемені өзгеріссіз қалдыруы ықтимал. Гурбангул Бердімұхамбетов атындағы қайырымдылық қоры Түркменстанның әртүрлі аймақтарынан келген балаларға қажет қымбат операцияларға қаражат бөледі. Өткен жылдың басында еліміздің бірнеше қалаларының медициналық орталықтарында дәрігерлер 9 жас пациентке ота жасай алды. Жүрек және тірек қимыл аппаратының ауруларынан зардап шеккен балалардың операциядан кейінгі жағдайы қанағаттанарлық. Өткен жылдың өзінде қайырымдылық қоры 260 күрделі операцияны төледі.